Достар, баршаңа сәлем. Балапан лайф бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгін Үлпілдек тағы келмеген бе өзі? Не істеп жүр екен? Қайда Үлпілдек? Ауып, негізі жоспар бойынша бүгін келу керек эфирге. Енді демалысы ұзаққа созылған сияқты. Әлде мен әуежайдан күтпеді деп ренжіп қалдым екен. Енді ол тықылдақ дейінен бәрін күтуі мүмкін. Асқараға, қайдағы реніш? Мен мұндамын. Қазір істеліме шыға қамалайын. Вау, бәрекелді! Вау, менің студиям. Бәрін сағындым. Асқараға, сізді де сағындым. Қалыңыз қалай? Балалар, сендердің жағдайларың жақсы ма? Мені сағындыңдар ма? Ал мен сендердің бәріңді сағындым, достар. Иә, Үлпілдек, біз де сені сағындық. Қалайсың, деймін. Бәрі жақсы ма өзіңде? Өте керемет, Асқараға. Шыны керек қатты уайымдап отыр едім. Осы біздің Үлпілдек қайда кетті, демалысы ұзаққа созылып кетті. Ал, ендеше студиямызға қош келдің, демалысың қалай өтті? Жалпы өзі қопырып кетіпсің, кішкене қарайған сияқтысың ба? Салмақ қосқан сияқтысың ба? Енді қараймағанда, Асқараға, Мысыр елі деген сондай ыстық, орман деген атымен жоқ екен. Орман болмағасы тиіндер де аз екен ол жақта. Я, бірақ Қызыл теңіз жағасында керемет демалыс болды. Сізге тағы да рахмет, Асқараға. Сіз болмасаңыз, мен білесіз бе, дайвинг дегенге бардым ғой. Дайвинг деген не екен білесіз бе? Жоқ, білмейді екен. Енді сен барған мемлекетке мен өзім барған жоқпын, сондықтан біздің көрерменге баршамызға дайвинг туралы айтып берсең, не ол? Я, дайвинг деген ол су асты әлемі. Мен су асты әлемімен таныстым, сан түрлі балықтарды көрдім. Ол бір ғажап екен. Сосын Каир қаласындағы атақты пирамидаларды өз көзіммен көрдім ғой. Сенесіз бе, Асқараға? Вау, мәссаған! Олар сондай үлкен екен. Сондай-ақ, білесіз бе, әлемдегі ең ұзын Ніл өзенінде мен қайықпен жүздім. Міне, О, керемет! Жай қыдырмай қосымша танымдылық, ақпаратты өзіңе біліп, алып, қанық болып жүр екенсің. Оның дұрыс, барған жерінің тарихы мен мәдениетін міндетті түрде біліп танысуымыз керек. Сенің эмоцияңа қарап, әңгімеге қарап, жалпы демалысың жақсы болды деп ойлаймын. Я, Асқараға, менің айтарым өте көп. Біздің Қызыл теңізге бәріңді шақырам, достар. Ой, біздің деппін ғой. Бір апта жүргесін бе, сол жаққа бауыр басып қалыппын, Асқараға. Солай ма? Тағы да барғың келіп отқан сияқты ғой, Я, қатты үйреніп қалыппын. Қайтқым келген жоқ негізі. Айтпақшы, Асқараға, мен сізге керемет базарлағалы келдім ғой. Вау, бұның керемет. Енді менің сөмкем үлкендеу болып тұр, көмектесіп жүресіз бе? Қазір. Мынаның астында. Қазір алып шығыңыз, Асқараға. Вау. Үстелдің үстіне. Мынаны қалай алып келді өзіңмен бірге? Сен қалай көтердің бұны? Я, маған көмектесті. Ал, бұның ішіндегісін алып шығайын ба? Көрерменге көрсетейін бе? Ашып көріңіз. Міне. Вау! Сізге естелік болсын деп. Достар, қараңдар. Үлпілдек маған қандай керемет сыйлық әкелді. Мұны ашу керек міндетті түрде. Барша көрерменге көрсету керек сияқты. Мә, Үлпілдек. Вау! Сізге дұрыс болады деп ойлаймын. Тамаша, қандай керемет достар. Бүгінгі эфир тосын сыйға толы. Рахмет саған, Үлпілдек. Оқасы жоқ. Асқараға, одан соң біздің Балапан лайф ұжымына да шай ішсін деп ағай апайларға Мысырдың керемет тәттісін ала келдім. Оны да көріп тұрмын. Я? Вау, достар, қараңдар. Ақбот апай, Аружан апай, қараңдар сендерге. Осындай тамаша тәттілер әкеліпті. Ал, Үлпілдек, жарайсың, өте керемет, Тейінжан. Сен өзі қазақылықты сақтаған жалғыз тиын сияқтысың, иә? Базарлық дегенді тек енді біздің ұлтта ғана бар сияқты. Саған рахмет, Үлпілдек, жарайсың. Осы қапынан талма. Рахмет, Асқараға. Енді мен деген ерекше, ешкімге ұқсамайтын дара тиынмын ғой. Солай ма? Бәрекелді. Тамаша. Енді жарайсың, Тейінжан, өте керемет. Сен жоқта
Достар сені сұрап іздеді, Димаш хабарласты, Аяру хабарласты. Біздің Үлпілдек қайда, қашан келеді, неге эфирге шықпай қой деп. Тіпті саған ренжіп жатты. Біздің студияға келген қонақтың барлығы. Тек бар ғой Балапан лайф бағдарламасына сен үшін ғана келетін сияқты. Ой, Асқар аға, бір марқайып қалдым ғой. Рахмет, достар. Жақсы көрем бәріңді де. Енді Үлпілдек, сен дегенмен енді ерекше тиінсің ғой. Енді қанша ел көріп, жер көріп танысаң да, мақтанатының енді шыны керек қалмапты. Енді достар, хабарласыңдар, біздің бүгінгі сұрақтарымызға жауап беріңдер. Біздің байланыс нөміріміз 79 77 71 79 77 72. Тамаша. Коды 8 71 72. Үлпілдек, сен біздің байланыс нөмірімізді ұмытпапсың, бәрекелді, жарайсың. Ал дәл қазір мен сендерге біздің тиіннің жаңа ғана жасаған қазақы дәстүрі туралы түсіндіріп кетейін. Базарлық дегеніміз алыс сапарға, саяхат пен саудаға шыққан адамның үйіне, көршілері мен достарына ала келген сый сияпаты. Болып саналады. Оған негізінен барған жерін еске түсіретін ерекше тарту болғаны дұрыс. Ал осындай сапарға шыққан адамнан базарлық сұрау бұл кәдімгі салт. Одан ешқашан ұялмау керек. Бұл дәстүріміз, бұл өте керемет дәстүр, ілтипат болып саналады, Үлпілдек. Бәрекелді. Сондықтан да балақайлар, егер жақындарың саяхаттан оралса, міндетті түрде базарлық сұраңдар. Асқар аға, дұрыс айтасыз. Өзім-ай, қазақ халқының салт дәстүрін, әдебін бәрін үйреніп қалыппын. Ал қазір Асқар аға, бізге байланысқа шыққан досымыз бар екен. Жақсы. Ал ендешем, дәл қазір бізге байланысқа шыққан досымызды қосайық. Сәлем, досым. Алло. Сәлем, досым. Есімің кім? Эмес. Сәлем, Үлпілдек, оралыммен. Сәлем. Рахмет. Ал, досым, көңіл күйің қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Бізде бәрі жақсы, тамаша. Үлпілдегіміз қайтып келіп, біздің көңіл күйіміз одан сайын көтерілді. Ал, досым, базарлық саған алып келе ма? Осы туысқандарың, жақындарың? Осы күнге дейін қандай базарлық алдың? Қалай? Осы күнге дейін қандай базарлық алдың? Базарлық дегеніміз, мысалы, біреу барып саяхаттаса, содан алып келетін тәттілер, сыйлықтар. Мүмкін өзің бір жаққа қыдырып барып біреуге базарлық сыйлаған шығарсың. Мен сыйладым, және мен кішкентай кезінде маған ойыншық алып берген. Тамаша, керемет. Қай жақтан алып келді? Түркиядан. Түркия мемлекеттен. Жақсы. Ал, олай болса, сұраққа жауап берейік. Дайынсың ба? Қоғамдық көліктерді күтетін орын қалай аталады? Өте оңай сұрақ. 1, 2, 3, 4, 5. Досым? Қоғамдық көліктерді күтетін орын. Барамыз. Ұшақтар ма? Жоқ, ұшақ емес, кәдімгі қоғамдық көлік. Көліктерді? Автобустарды қайда күтеміз? Тез. Айта ғой. Күтеміз да. Автобусқа білеміз. Ұмыт қалдың ба? Ал, досым. Қалайды. Жақсы. Ал, досым, ойланып бізге кейіннен хабарлас, жарай ма? Жақсы, бәрекелді, жарайсың. Ал, Асқар аға, сіздерде балаларда не жаңалық болып жатыр? Ой, біз өзің көргендей бір апта сенсіз бағдарламаны жүргіздік. Ал, балалар, әлемдегі соңғы жаңалықтарға кезекті айдарымызға зер салайық. Эфирде Балапан Ньюс айдары. Жақында жас қазақ жазғы этнолагерінің демалушылары Астана қаласын аралап, ұлттық музейге барып жәдігерлермен танысты. Бұл лагер Монғолия елінде тұратын балақайларға арнайы ұйымдастырылған жоба. Олар өз ата-бабасының тарихымен етене танысып, қолданған бұйымдарды көзбен көріп, өткен күндерден өнеге алды.
Біз Монғолия мемлекетінен барлық осы Бурабайға этнолагеріне жолдама ұтып алған балалар боламыз. Бұл жерде маған ең ұнағаны алтын адамның мүсіні және де сирек кездесетін балболтастар. Disney компаниясы осы күзге керемет тосын сый дайындауда. Моана 2 көрермендерді қызыққа толы саяхатқа шақырады. Моана кенеттен ата-бабаларынан шақырту белгісін алып, алыс теңіз бен жоғалып кеткен су әлеміне аттанады. Бұл ата-бабамның дауысы. Мұхитты шарлап, жердің түкпір-түкпіріндегі халықтың басын қосам. Бой жеткен қыз Мауи және ерекше теңізшілер тобының басынан өткен шытырман оқиғасын экран алдынан тамашалайық. Анимациялық фильмнің режиссері Дэйв Деррик. Түрінен сол. Томпиған түрінен. Мыналар бізбен барамы? Өткенде торайды неге тастап кеттің? Ал, үлпілдек сен келіп көрерменнің сағынышы басталған сияқты. Дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Байланысқа қосайық. Досым, сәлем. Сәлем. Ассалаумағалейкум, Асқараға сәлем етіңдер. Сәлем. Қалайсың досым? Жақсы. Ал, көңіл күй қалай? Жақсы. Димаш, үлпілдек келді. Иә. Ал, айтарың бар ма? Димаш, мені сағындың Сұрайтының бар ма? Оралуыммен. Рахмет, досым. Ал, Димаш, біз бүгін базарлық жайында әңгіме қозғап отырмыз. Жалпы сен базарлық алып көрдің бе осы күнге дейін? Иә. Конечно. Кімнен алдың? Қай мемлекеттерден, немесе қай қалалардан алдың? Атама кеттік. Қай жақтан? Бурабайдан. Бурабайдан. Жақсы, тамаша. Ал енді саған да жұғысты болып, сен де міндетті түрде Бурабайға барып демалып қайды, е? Жақсы, ал ендеше сұраққа көшейік. Қоғамдық көліктерді күтетін орын қалай аталады, Димаш, айтшы бізге. Бір. Автопарк емес. Остановка. Енді қазақшасы қалай оның? Соңғы аялдама. Жақсы, аялдама. Дұрыс, жауабыңды қабылдаймыз. Жалпы аялдама. Ал ендеше екінші сұраққа көшеміз. Дайынсың ба? Дайынмын. Ал, үш қасқыр мен сауысқан қай мультхикаяның кейіпкерлері? Ал, Серке. Тоқты мен Серке, бәрекелді, жарайсың, Димаш, керемет, өте тамаша, сені шын жүректен құттықтаймыз. Ал, эфирді соңына дейін тамашала. Эфирде қонақта сенің ақтөбелік досың болады дарабала айдарында. Сондықтан эфирді соңына дейін көр. Жарай ма, Димаш? Я всегда эфирді соңына дейін көріп жүрген. Жарайды, керемет, Димаш, өте тамаша. Ал, ендеше, сау болуға, үлпілдек қыдырып, саяхаттағансың, әріптерді ұмыт қалған жоқсың ба өзің? Ойбай, Асқараға, ол не дегеніңіз? Білім мен ғылымға ұмтылған бұл теніңізден ондай олқылықты ешқашан көрмейсіз. Қыдырып жүрсем де газет журналымды жанымда үнемі алып жүрдім. Білесіз бе, Асқараға, түріктің телехикаяларында бай көкелер болады ғой? Мен солар сияқты таңғы асымда газет оқып отырып іштім ғой. О, үлпілдек, сен қатырасың бар ғой. Көз алдыма елестетіп кеттім, шыны керек. Үлпілдек, таң аттырып тұрып, газетті ашып, кофе ішіп, шай ішіп, таңғы асыңды ішеді екен. Кәдімгідей қиялсың, үлпілдек, сен қатырасың осы. Жарайды, енді бос аптада үлпілдек біз жас тақырыбы бойынша өлең жаттауды балаларға тапсырма етіп бердік. Бәлкім сен де қатарымызға қосыларсың, жарай ма? Әрине, мен сіз қалай бірге оқиға айдарының сәні кірмек. Әрине жаттаймын. Керемет, тамаша, саған сәттілік тілеймін. Ендеше сен дәл қазірден баста тақырыпты білесің, өлең ізде, ал бізге алғашқы болып видеосын жолдаған достарымызға кезек берейік. Көрейік, қандай өлеңдерді жаттапты. Эфирде бірге оқиға айдары.
өлкедей ысқақ жаз жайлау. Жаз жайлау неттен кенеді, жұпарын желмен төгеді. Балдырған тілді бұлақтар құлдилап жауып келеді. Ұшқан құсқа сорғалап, жаяды төсін шаттырап, құлынтай тұрмас орнында бір-бірін қуып жорғалап. Жұмыртқадай ағылер, төгіліп тұрған ән күйлер, жұп-жұмсақ алақанмен жаз жайлау бәрін әділер. Жаңадан қосылған көрермен балақай, бұл балапан лайф бағдарламасы. Байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 871-72. Бүгін біздің үлпілдегіміз оралы, баршамыз қуанып, эфиріміз тіпті бар ғой, мерекелік эфир болып кетті. Студиямыздың сәні кіріп, баршамыздың көңіл күйімізді бір көтеріп жіберді. Енді ондай ұзақ уақытқа кетпес жарай ма? Сенсіз эфиріміз шыны керек өте бір қызықсыз болып кетті. Тамаша, ал ендеше біз дәл қазір эфирімізді дарабалы айдарымен жалғастырамыз. Өздеріңіз түсінген шығарсыңдар. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Айсұлтан есімді балақай, ал Айсұлтан студиямызға қош келдің. Сәлем Асқар ағай, қалайсыз, жақсысыз ба? Ой, менде бәрі тамаша. Үлпілдек, сәлем. Ал Астана ұнап жатыр ма? Иә, өте қатты ұнап жатыр. Біздер Ағаш медиа студиясы бірге Ақтөбеден Астанаға қыдыруға келдік. Тамаша. Ал қай жерлерге бардыңдар? Бәйтерекке бардық, Хан Шатырға бардық. Қандай ғимарат көбірек ұнады саған? Маған Бәйтерек ғимараты көбірек ұнады. Жақсы, енді ол туралы тақырыпты, жалпы бүгінгі сұхбатты сәлден кейін жалғастырамыз. Әңгімемізді өрбітеміз. Ал дәл қазір сен жайында сюжет көрейік, иә? Иә, жақсы көрейік. Айсұлтан Жәдігер 9 жаста, Ақтөбе қаласының кішкентай тұрғыны, пәндік олимпиадалардың жеңімпазы, менталды арифметика бойынша есеп шығарғанды жақсы көреді. Бос уақытында табиғат аясында серуендейді. Ал Айсұлтан, өте тамаша, сюжетпен таныстық. Ендеше сұхбат жалғастырайық. Қандай үйірмелерге қатысасың? Мен Ағаш медиа студия және менталды арифметикаға қатысамын. Солай ма, үлпілдек, бүгін бізде ерекше қонақ. Менталды арифметика өте бір ерекше қабілет. Енді оның қандай ерекшелігі бар? Ол не деген? Ол үлпілдекке түсіндірші, бұл не екен? Үлпілдек ол, яғни көбейту ол ерекшелігі. Бірінші қадам ол бірінші біздер көбейтеміз. Ал екіншісі біздер көшеміз, ал үшінші қадам қосамыз. Есеп шығарасыңдар ма? Енді оны ойланып шешеміз ғой, иә? Иә, ойланып. Енді бұл ерекшелік, бұл үйірме саған не үйретті? Ол маған ол үйірме маған есеп шығаруға үйретті, қалай ойды дамытуға үйретті. Қандай қасиеттерге ие болдың? Мен осы ментальный арифметикадан олимпиада 2021 жылы 2-ші орын алдым. Тамаша, керемет. Ал ендеше қазір осы ментальды арифметикамен есеп шығарып көрейік. Мен саған есеп айтам, сен сол есептің жауабын айтсам бізге. Достар, сендер де қолдарыңа калькуляторды ұстап тексеріп көрсеңдер болады. Ал ендеше бірінші есеп 24-ті 58-ге көбейтейік. Мен саған 24 көбейту 58. Бұл не қимылдар екен? Өте қызық, иә, үлпілдек? Не істеп жатыр? Қолдарымен есепті жатқан сияқты. 265. Ой, қой үлпілдек, 265 емес енді. Олай емес па? Айсұлтан, неше болды? Қазір көрейік біздің Айсұлтан. Ал, жауап бар ма? 1248. 1248. Сәл шатасқан сияқтысың, бізде басқа жауап тұр. Жақсы, келесі есепті көрейік, е? Көрейік. 19-ды 56-ға көбейтіп көр. 19-ды?
оған сенің саусақтарың жете ме? Қалай санап жатырсың? Білмеймін, бір өзінің есептеу амалдары бар сияқты. Иә? Иә. Айсұлтан? Неше еді Асқар ағай? Ау? Неше еді? 19-ды 56-ға көбейтеміз. 19-ды 56. 19 енді Ал. Жауап бар ма енді? жауап 645 сияқты. Иә, біздің енді Айсұлтан сәл қобалжып тұрған сияқты. Енді жауабы 1064. Жарайды, енді ештеңе етпейді, иә? Бәріміз қателесеміз, сол үшін көңіл күйін түспесің. Енді біздің Үлпілдек, Иә. сұрағыңды қой. Я осының тұрақты сұрағымды қояйын. Айсұлтан, досым, өскен кезде кім болуды армандайсың? Мен өскенде аспаз болуды армандаймын. Аспаз! Тамақты жақсы әзірлейсің бе? Иә. Жарайсың, керемет! Тамаша, енді саған сәттілік тілейміз. Міндетті түрде арманың орындалсын. Енді қандай тағамдарды жасағанды ұнатасың? Манты. Жаңғақ дайындай аласың ба? Макарон, спагетти, пицца, және тағы басқа тағамдар жасаймын. Тамаша. Ал, ендеше, Айсұлтан, біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Сенімен ойын ойнасақ қарсы емессің ғой, иә? Иә, қарсы емеспін. Аха, келе ғой. Ол үшін дәл қазір мен саған үстелдің үстіне жақында бүгінгі кел, бер қарай кел. Қасымызға кел. Ал, мінекей, қазір уақытқа біз стақандарды жинаймыз. Дайынсың ба? Иә. Қазір Үлпілдек сен әдеттегідей біздің қонаққа жанкүйерсің. Әрине. Шыны керек сен болмағанда Үлпілдек қонақтарға жанкүйер болатын адам жетіспеді. Солай ма? Иә. Мына шар саған, мына шар маған. Қазір Үлпілдек 10-ға дейін санайды. Кім бірінші болып тез стақандарды бір-бірінің ішіне жинап аяқтайды, сол жеңімпаз. Дайынбыз ба? Мен саған көрсетейін. Сен қарай, ал мен бірінші көрсетіп алам. Ал Үлпілдек сана, кеттік. 1, 2, 3, бастадық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Үлпілдек, өкінішке қарай мен үлгермедім. Ал ендеше, Айсұлтан, кезек сенде. Кел, мына жерге тұр. Кезек сенде, саған сәттілік тілейміз. Ал ендеше енді мен 10 секундтың ішінде жинап үлгердім. Саған енді уақытты тез пайдаланып, міндетті түрде менен жылдам болу керек. Дайынбыз ба? Кеттік. 1, 2, 3. Ал, Айсұлтан, Айсұлтан. Айсұлтан, демді қаттырақ ал. Ал, жақсы. Айсұлтан, кеттік. Мен саған сәл көмектесейін. Аха. Ал, тамаша. Қаттырақ. Аха, ой. Айсұлтан, қане дос? Айсұлтан, ал, жарайды. Қаттырақ үрме. Ал, Айсұлтан. Қолмен ұстап тұр. Шарды қолмен ұстап тұр. Аха, ай, жарайсың. Ал, енді тағы екеу қалды. Екеу. Керемет. Аха. Уақыт кетіп жатыр, жылдам. Жарайсың, Айсұлтан, тамаша, керемет. Ал, олай болса, келе ғой, орнына отыр. Дәл қазір бізге қандай өнер көрсетесің? Мен Мұқағали Мақатаевтың 3 бақытын өлеңін оқып бере аламын. Жақсы, ал ендеше баршамыз бірге осы өлеңді тыңдайық. Отыра бер, орында отырып оқи бер бізге. Мұқағали Мақатаев, 3 бақытым, ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем мойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректен тілімнен түңілмедім. Кейден дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сіңген жалғаны жан барсын ба, ойланбай-ақ келдағы отал менен. Тамаша, керемет, жарайсың. Ал ендеше Айсұлтан тұра ғой,
студияға келіп, уақытыңды бөліп сұхбат бергеніңе көп-көп рахмет. Камераға қарап, ақтөбелік достарыңа сәлем жолдап қойсаң болады. Қолыңды бұлғап қой. Және мына дипломды саған ұсынамыз. Рахмет саған. Елге сәлем айт, иә? Сәлем. Жақсы. Ал, енді шөлпілдек. Я. Дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Байланысқа қосайық па, Қосайық. әлде жоқ па екен? Досым, сәлем. Алло. Сәлем. Есімің кім? Адель. Адель, қай қаладан хабарласып тұрсың бізге? Мата. Ал, ендіше, Адель, бірден сұраққа көшейік, дайынсың ба? Ал, мұқият тыңда. Қоғамдық көліктерді күтетін орын... Бұл сұрақты қойдық. Айтпақшы, жеңімпаз таптық қой, Ал, кеттік, мұқият тыңда. Адель, Қазақстандағы ең үлкен көше қай қалада орналасқан? Санаймыз. Кеттік, бір... Қазір. Ау? Қазір. Ал, бір... Алматы. Екі... Алматы қаласы емес. Өкінішке қарай, Адель, ойланып бізге кейіннен хабарласаң болады. Ал, Үлпілдек, сен жаңа ғана дайвинг дедің бе, не дедің? Бір қызық нәрсе айттың ғой. Сол туралы бізге балаларға түсіндіріп берші. Жақсы. Дайвинг дегеніміз арнайы құрылғылардың көмегімен су астына жүзіп саяхаттау. Бұл арқылы 40 метр тереңдікке дейін теңіз түбіне түсуге болады. Біздің өкпеміз суда тұншығатын болғасын, ол жақта арнайы ауа толтырылған затты арқалап су астына түсе аласыңдар. Сондай қызық болды. Айтпақшы, білесіз бе, мен сан алуан балықтың түрлерімен танысып, шаяндарды, сегіз аяқтарды өз көзіммен көрдім ғой. Бұл менің биылғы арман дәптеріме жазған тізімнің бірі еді. Тез орындалып кетті. Қызық па, Мына суреттерді қарасам, сол дайвингке түскен кезің ғой, Өте әдемі шыққан, қараған. Міне, осындай балықтармен таныстым. Өте тамаша. Үлпілдек, мен саған қатты қызықтым, шыны керек. Айттым ғой, бірге келесі апта мен кет қалай ба демалысқа? Жоқ, қараған, Менсіз сен эфир жүргіз. Жоқ. Бірақ біздің көрермендер мені сен сияқты іздемейтін шығар, Әлде достар іздейсіңдер ме? Әрине іздейді, қараған. Сегіз аяқ демекші, қазір оп-оңай айдарына кезек берейік. Қазір осы сегіз аяқты қалай жеңіл түрде жасау керектігін біздің достар бізге үйретеді. Жақсы. Достар, біз бүгін оңай әдіспен сегіз аяқ жасаймыз. Ол үшін алдымен қағазды видеодағыдай қиып аламыз. Енді аяқтарын бояймыз, содан соң желімдейміз. Көзін жасап аламыз, желімдеп ауызын сызамыз. Міне біздің сегіз аяғымыз дайын болды, оны жасау оп-оңай. Міне достар, біз бүгінгі Үлпілдек демалыстан қызық әңгімелерін тыңдадық. Бәрі ойдағыдай тамаша өткеніне мен қуаныштым, Үлпілдек. Сен бар, мен де сондай қуаныштымын. Енді барып, демалып, қыздырынып, күнге күйіп, адамдармен танысып, сол жақтың мәдениетімен таныстым. Енді саған қатты қызық болды деген ойдамын. Әрине, жалпы демалысың енді көп естеліктер жинаған сияқтысың, Өте көп естеліктер жинадым, Асқараға. Сондай қызықты саяхат болды. Сізге көп рахмет, маған сондай жолдама ашылағаныңызға. Енді баршамыз бірге Аружан апай, Ақбота, Алмаз, Айымзада ақша жинап саған осы тамаша саяхатты сыйлады. Бәріңізді қатты жақсы көрем, рахмет сіздерге. Баршаңызға рахмет. Мені әрдайым қолдап, қолпаштап жүресіздер. Мен бәріңді жақсы көрем. Енді достар, біз ертеңге дейін сендермен қоштасамыз. Күндеріңе сәттілік, армандарын орындалсын. Және біздің Үлпілдек сияқты міндетті түрде демалысқа барыңдар. Каникулдарың жақсы өтсін, қыдырыңдар. Және сол қызықтарды бізге суретке түсіріп, WhatsApp нөмірімізге жолдаңдар. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңдар достар!